Армыстар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы бірі жаңалықтармен мен әнуар карбозов таныстырамын касе индексі бір пайызға өсіп 2186 бүтін жүзден 15 пункт пунктке теңесті бүгін Қазақ Телеком және қазмұнайгаз барлау және өндіру компаниясының акциялар артты осы екі компания индекс көрсеткішінің артуына өз септігін тигізді дейді мамандар телекоммуникациялық ұйымның құнды қағаздары төрт бүтін жүзден алпыс екі пайызға артып жиырма бір теңгеге теңесті әйтсе де бүгін бар болғаны 4 миллион теңгеге ғана акциялар сатылыпты ал қазмұнайгаздың акциялары екі бүтін жүзден алты пайызға қымбаттап жиырма алты елу теңгеге бағаланды сонымен қатар кассия қор биржасында саудаланатын ресейлік компаниялардың құнды қағаздар бағасы артып келеді бұған бірінші кезекте рубль доллар жұбындаға рубльдің нығаюы жақсы әсер етуде нақтырақ айтатын болсақ сбербанк газпром втб және аэрофлоттың акциялары қымбаттаған өсім орта есеппен 2,5% бес бен 4,5 жарым арасында ал кейсел компаниясының акциялары екінші күн қатарынан екі пайызға арзандап келеді қазіргі таңда бір акция бағасы 1695 тенге алты инға тең қаржы нарығының табыстылығы төмендеп базалық ставка дәлізінің төменгі деңгейіне жетті репо сегментіндегі операциялар көрсеткіші 5 базистік пунктке дейін азайып тоғыз бүтін жүзден жиырма төрт пайызды құрады сауда мөлшері бұл сегментте 415 миллиард теңге ал валюта айырбас бөлігіндегі көрсеткіш 53 үш базистік пунктке дейін азайып тоғыз бүтін жүзден жиырма үш тең болды екі күн ішінде 22 екі базистік пунктке төмендеп барлығы тоғыз тоғыз бүтін жүзден жетпіс үш пайызға тең болды ұлттық банктің биржадан тыс ноталарының жылдық табыстылығы тоғыз бүтін жүзден жиырма пайыз шамасында олар биржада екі миллиард теңгеге бағаланды ал сұраныс көлемі әдеттегідей отыз пайызға артық болып үш бүтін оннан бес миллиард теңгені көрсетті валюта нарығына келетін болсақ доллардың орташа бағамы 87 жеті тиынға төмендеді қазіргі таңда америка валютасының бір данасы 332 жүз теңге қырық тең сауда мөлшері күндіз 51 пайызға дейін артып 165 бүтін оннан 6 миллион долларға дейін жетті айта кеткен жөн желтоқсан айының екінші жартысында доллармен сауда қарқынды түрде жүрді қазіргі таңда доллар теңге жұбында доллардың әлсіреп ал төл теңгеміздің нығаюына мұнай бағасының қымбаттау әсер етіп жатыр қазіргі таңда ақштағы мұнай запасы төмендеген сәйкесінше бренд маркалы шикізаттың баррелі алпыс сегіз долларға дейін жетті ал рубльмен касия қор биржасында бүгін сауда жүргізілген жоқ евро бағамы үш жүз тоқсан тоғыз теңге тоқсан екі тиынға тең сауда мөлшері сегіз жүз мың евро ал тоғыз жүз мың юань яғни қытай валютасы елу бір теңге он тоғыз сатылып кетті бүгінгі хабарымызға келіп түскен ақпараттар легі дәл осындай болды атамекен бизнес арнасынан алыстамаңыздар